Хабарымызды жалғастырамыз. Өңірдегі азаматтарға арналған үкімет мемлекеттік корпорациясы жыл басынан бері тұрғындарға 343550 қызмет көрсетті. Олардың қатарында қандай қызметтерге сұраныс жоғары? Бұл туралы тілшіміз баяндайды. Азаматтарға арналған үкімет қызметі бірнеше бағыттан тұрады. Олар халыққа қызмет көрсету бөлімдері, әлеуметтік қамсыздандыру, жер кадастры және жылжымайтын мүлікті тіркеу саласындағы қызметтер мен азаматтық хал актілерін тіркеу. 2024 жылдың 7 айында халыққа қызмет көрсету орталықтарында 340 мыңнан аса мемлекеттік қызмет көрсетілді. Азаматтардың басым бөлігі өзіне өзі қызмет көрсету секторын пайдаланған. 7 айлық қорытындысы бойынша халыққа қызмет көрсету орталықтары дәстүрлі 342670 мемлекеттік қызмет көрсетілді. Оның ішінде 327112-сі өзіне-өзі қызмет көрсету секторлары арқылы. Бұл яғни электрондық үкімет порталы және оның мобильді нұсқалары арқылы халыққа қызмет көрсету орталығына бармай-ақ мемлекеттік қызметкерлерді қаншама азамат өз бетінше алғанын қоспағандағы деректер. Айта кету керек, бірінші және екінші топтағы ерекше қажеттіліктері бар жандар, Ұлы Отан соғысы ардагерлері үйден шықпай-ақ мемлекеттік қызметті пайдалана алады. Жылдың 7 ай ішінде халыққа қызмет көрсету орталығының қызметкерлері 1225 мемлекеттік қызмет көрсетті. Халыққа қызмет көрсету орталығы қызметкерлерінің клиентке немесе оның қамқоршысына үйге шақыру үшін 1414 номеріне қоңырау шалып, осы қызметті алуға өтінім білдіруге қалдыруы жеткілікті. Жоғары сұранысқа ие қызметтердің бірі жеке куәлік пен паспорт беру. Биыл 1 қаңтардан бастап айлық есептік көрсеткіш көлемінің өзгеруіне байланысты құжат алған кезде төленетін мемлекеттік баж мөлшері де өсті. Паспорттарды білесіздер, әртүрлі беттен тұрады. 24 беттігі, жаңа 14-тің 768 мың теңге, және одан келесі 36 беттен тұратын паспортқа 29536 теңге, ал 48 беттік ең қалын паспортқа 44304 теңге. Ал жеке куәлік дайындаған үшін мемлекеттік айлық көрсеткіш бұл алғаш рет алушылар үшін ең алғаш алған кезде 738 теңге. Бір жыл ішінде екі реттен артық жоғалтқан жағдайда жаңағы адамдар әртүрлі себептермен жоғалтып алады, сындырып алады нелерін, өздерін, жеке куәліктерін. Сол кезде 3692 теңгені құрайды. Автокөлік иелері жүргізуші куәлігін алмастыру үшін мобильді қосымша арқылы өтінім беріп, 1 сағат ішінде мамандандырылған халыққа қызмет көрсету орталығынан алып кете алады. Ал көлік сатып алу және ресімдеу кезінде әр азамат мемлекеттік тіркеу нөмірін алуға міндетті. Мамандандырылған халыққа қызмет көрсету орталығы ұсынған нөмірлер ішінен таңдап алуға немесе тапсырыспен алуға болады. Биыл павлодарлықтар әдемі көлік нөмірлеріне 223 717 102 теңге жұмсаған. Жұлдыз Қабылденова, Медет Кәрім, Мерц, ақпарат.